Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Бүгін біз сіздермен бірге Наурыз парктан, ЖК Наурыз парктан төрт бөлмелі пәтерді обзор жасауға келіп қалдық. Топ локация, Бәйдібек би даңғылының дәл бойында, қарама қарсымызда Наурыз парк орналасқан өте тамаша жерде осындай төрт бөлмелі, 110 шаршы метрден тұратын пәтеріміз. Мінекей, ішінде жүрміз. Екінші қабатта орналасқан. Кірген кезде осындай кең коридор, мінекей, тамаша ремонт. Оң жағымызда шкаф купе, мінекей, өздеріңіз көріп тұрсыздар, гардеробный. Қарама қарсысында мынау өте үлкен бірінші жатын бөлмеміз болып саналады. Өзінің жеке гардероб, то есть несі бар, балконы бар, аулаға қарайды. Ауламыз өте тамаша. Аулада балдар ойнайтын бірнеше детская площадка бар, магазин бар. Мінекей, ауласында көрсетсек болады. Қараңыздаршы, не деген тамаша парковка, паркинг, балдарға арналған балдар ойын алаңы және де магазин, жан жақты кондитерский, ресторан, бәрі осы ЖК-да орналасқан. Мынау біздің зал бөлмеміз, өте тамаша, кең ТВ зона. Әрбір қазағыма бұйырсын, жұғысты болсын. Мінекей, берекелді пәтер. Барлық бөлмеде өзінің кондиционері бар, лоджиясы бар. Мінекей, осындай тамаша аркамен жасалынған. Мінекей, мынау ТВ зонамыз. Мінекей, өзінің егесін күтіп отқан осындай пәтер барша қазағыма жұғысты болсын. Мынау бөлек санторап, бұл жерде санторап бөлек бөлек орналасқан. А мынау біздің жуынатын бөлме, душевая. Мінекей, көріп тұрсыздар, кафель до потолка, ремонт өте жоғарғы деңгейде жасалынған. Мына төрде біздің өте үлкен, просторный бір ас бөлме болып саналады. Мінекей, техникасының бәрі орнатылған, шикарная мебель, мынау холодильниктің орны. Осындай кең ас бөлмеміз. Және де ас бөлмеден солға қарай кететін болсақ, екі бірдей детская комната. Мынау бірінші жатын бөлме, шағын ғана, ұл балдар, қыз балдарға арналған. Мынау екінші жатын бөлмеміз. Әрбір көрерменіме, Аллахым, осындай пәтерлер жұғысты болсын. 2026 жыл баршаңызға табысты, берекелі жыл болсын.